1-ші желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні. Осы айтулы мерекеге орай 24-ші қарашада Қарашығы ауылдық мәдениет үйінде кемеңгер көшбасшы тақырыбында шара болып өтті. Жиналған қауымға мерекелік шара барысында тұңғыш президенттің өмірі мен еңбек жолынан сыр шертетін ролик көрсетілді. Қарашығы ауылы өкірі Қарашығы елді мекенінде егемендігіміздің 25 жылдығына тұңғыш президентіміздің сайланған күніне аталып үлкен іс-шара көріліп жатыр. Соған міне мектеп оқушылары, мұғалімдер, ауыл ақсақалдары, ауыл тұрғындары қатысып, ауыл мәдениет үйі тарапынан үлкен концерт ұйымдастырып, өздеріңіз көріп отырсыздар бірқатар қандай бір әдемі жақсы өтті. Сол тұңғыш президент күнімен барлық көпшілігіңізді Қарашығы ауылы халқы атынан құттықтаймын. Президентімізге үлкен күш денсаулық тілеп қаламыз ауыл тұрғындары атынан. 1991 жылы 1 желтоқсанда Қазақстан тарихында тұңғыш рет жалпы халықтық сайлау өтіп, ел сенімін арқалаған сарабдал саясаткер, әлемдік деңгейдегі өзіндік орны бар тұлға Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев мемлекет басшысы болып сайланған болатын. Бүгінде тәуелсіздіктің 25 жылдығын қарсы алғалы отырған қазақ елі Орталық Азия елдері ішінде экономикасы, әлеуметі дамыған, әлем таныған мемлекет болып дараланады. Қалалық мәдениет үйі тарапынан жыл басынан бізге елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тұңғыш президент болып сайланған күнні мерекелеу тапсырылған. Сол тапсырмалар бойынша мінекі біздің Қарашығы ауылдық мәдениет үйінде тұңғыш президентіміз кемеңгер көшбасшы атты әдеби сазды кешіміз болып өтті. Кеште слайд арқалы елбасымыздың өмір жолы, оның бүткіл халықтың басшыларымен, осы Қазақстан халқының бейбіт өмір сүруі үшін істеп жатқан жұмыстары туралы, оның өмір баяны туралы қойылымдар көрсетілді. Біз баршаңызды бүгінгі тұңғыш президент күніменен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға тыныштық, денсаулық, жұмыстарыңызға табысты болуды тілейміз. Егеменді еліміздің айтулы мерекесін атап өту мемлекет тағдырындағы тіреу болған ұлт көшбасына деген зор құрмет екені белгілі. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.